Қайырлы кеш, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Ақбөпе Тәңірберген. Алдағы жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Ауыл мектебінің ауласын абаттандырып, бос жатқан жерлерді тиімді пайдалану керек. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов Қызылжар ауданында жасаған іссапарында тағы қандай сын айтты. Солтүстік Қазақстанда мемлекеттік бағдарламалар қалай жүзеге асуда, түйіні шешілмеген мәселе бар ма? Өңірге парламенттің жоғарғы палатасының депутаттары сапармен келді. Тегін біліммен шәкіртақы алу Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті бюджеттік орындарға талапкерлерден құжат қабылдауда. Әдетте жоғары жақтан тексеріс келсе, аула жиналып, барлығы тап-тұйнақтай болып тұрады. Бұл жолғысы өзгелерінен ерекше болды, себебі аймақ басшысы Құмар Ақсақалов Қызылжар ауданына жасаған іссапары барысында жоспарланбаған мекемелерді аралап танысты. Күтпей келген облыс әкімі бірқатар нысанда және егіс алқабында жұмыстың тиісті деңгейде жүргізілмей жатқандығын қатаң сынға алды. Ең әуелі өңір басшысы Сақалов орта мектебінің жағдаймен танысты. 11 жылдық білім беру ұясында 265 оқушы тәлім алады. Мектептің материалдық техникалық базасы жаман емес. Балаларда түрлі спорттық ойындар бойынша облыс чемпиондары атанып жүр. Дегенмен өңір жетекшісі мектеп ауласының көркіне көңілі толмайтынын жеткізді. Біз аудан дайындаған жоспар бойынша емес, өзіміз белгілеген мекемелерді аралап жүрміз. Басқа да мектептерге барып, жаңа оқу жылына дайындықтың қалай жүріп жатқанын тексереміз. Ауланы абаттандыру жұмыстарын қолға алу қажет. Оқушылармен гүлдер отырғызып, мектептің жан-жағын әдемілеп қоюға болады ғой. Құмар Ақсақалов мектеп ішіндегі 75 орынға шақталған шағын орталықты да аралады. Мұнда ағымдағы жөнде жұмыстар жүріп жатыр. Оған қажетті қаражатта аудандық әкімдік пен жергілікті кәсіпкерлер бөлген. Мектептің негізгі мақтанышы мұражайы. Ол облыстағы білім ордалардың музейлері арасында ең үздік деп танылған. Бұдан кейін өңір жетекшісі ауданның егін алқаптарын аралады. Агрофирма Виноградовка жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен келген Құмар Ақсақалов жердің қажетті мөлшерде игерілмей жатқанын көріп, серіктестік басшысы Адам Багеевті қатаң сынға алды. На ней вы не работаете. Сіздер бұл жерде жұмыс істемей отырсыздар. Астық жоқ, жұмысшылар ақша алмайды. Ал түптеп келгенде мемлекет зардап шегеді. Сондықтан мемлекеттік жерді дұрыстап қолдану керек. Мыналарыңыз дұрыс емес. Бұдан кейін өңір жетекшісі Қызылжар ауданының орталығы Бескөл ауылында аудан активімен жиын өткізді. Есеп берген аудан әкімі Болат Жұмабеков 2017 жылдың жартыжылдығына қысқаша шолу жасады. Жыл басынан бері аудандық бюджетке 349 миллион теңге түседі деп жоспарланған болатын. Алайда жоспар 104%-ға орындалып, 426 миллион теңге қаражат түсті. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 4%-ға көп. Тұрғын үй құрылысы да қарқынды түрде жүзеге асып келеді. Бірінші шілде 48 мың шаршы метр баспана тапсырылды. Тағы бір 18 пәтерлі көп қабатты тұрғын үй салу жоспарда бар. Ауданның негізгі капиталына құйылған инвестиция көлемі жартыжылдың ішінде 5 миллиард 245 миллион теңгені құраған. Жиын соңында облыс әкімі Құмар Ақсақалов ауданның әлеуметтік-экономикалық әлеуетін одан әрі дамытып, алға қойған жоспарларды орындау үшін ерінбей еңбек ету қажеттігін ескертті. Өңірге жұмыс сапармен Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттар келді. Жоғары палата өкілдері өңірдегі бірқатар өндіріс ошақтарын аралап, мемлекеттік бағдарламаның жүзеге асырылуы барысымен танысты. Сондай-ақ сенаторлар халықпен кездесіп, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі жайлы түсіндіру жұмыстарын жүргізбек. Толығырақ келесі бейне материалда. Бұл Радуга жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жаңа желісі. 4 ай бұрын іске қосылған жерде паста мама маркасымен жылдам дайындалатын кеспе әзірленеді. Жаңа желіде 78 адам екі ауысымда бел жазбай еңбек етеді. Алдағы уақытта біз өндіріс көлемін арттыратын боламыз. Қазір ел нарығында ғана жұмыс жасап жатырмыз. Болашақта тауарды шекаралас елдерге экспорттайтын ойымыз бар. Қазір біз қаптама мен дәмдеуіштерді Ресейден аламыз. Бірақ отандық өндіріске басымдық беруді жөн санаймыз. Бұнда қытайлық қондырғылар орнатылған. Барлық үрдіс автоматты түрде жүреді. Радуга жауапкершілігі шектеулі серіктестігі паста мама атты кеспені әзірлеу үшін шикізатты жергілікті жерден алады. Яғни ұн Солтүстік Қазақстан облысында жасалынған. Жалпы серіктестік бір тәуліктің ішінде 4000 тоннадан астам кеспе әзірлеуге қауқарлы. Бүгін өндіріс ошағының жұмысымен танысуға Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттары келді. Олар мемлекеттік бағдарламаның қалай жүзеге асырылып жатқандығын байқап, елбасы тапсырмасына сай кәсіпкерліктің де даму деңгейін көрді. Бүгін біз жаңа өндіріске келіп отырмыз. Осы өндіріс 4 ай бұрын іске қосылған. Осы жылдың аяғына дейін толық өзінің екі күніне кіретін болады. Бұл зауытта лапша быстрого приготовления шығаратын болады. Бұл енді өзіміздің ішкі
нарыққа ғана сатылатын өнім емес, Ресей мен басқа елдерге сатылатын болады. Солтүстік Қазақстанда бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 40-тан артық кәсіпорын ашу жоспарланған. Оның 20-дан артығы ендігі жұмыс істеп тұр. Бұл тізімге бір ай бұрын таспасы кесілген. Солтүстік Кірпіш серіктестігі кіреді. Бұрын керамы сатылған кәсіпорында Шымкенттік инвестор сатып алып, 90 миллион теңгесін жұмсап жаңғыртқан. Зауыт күніне 17 мың кірпіш өндіруге қауқарлы. Жараудандағы көптен тұрған өндіріске қосылған, соған келіп тұрмыз. Бұл енді бүгін қарастырып отсақ, бұл өндірісте биылғы жылы 3 миллион бірлік кірпішке, кірпіш өндірісіне шығайын деп отыр. Келесі жылдары оған реконструкция жасалып, 30 миллионға шығатын болады. Негізі біздің облыстың жылда қажетті кірпіш 30 миллион бірлік. Бұл ретте кәсіпорын өкілдері алдағы жоспарлармен бөлісті. Жуық арада өндіріс көлемін 2,5 есеге арттырмақ екен. Бұл өңірдің құрылыс нарығын толық кірпішпен қамтуды көздеп отыр. Наконец года рассчитываем. Жыл соңына таман екінші жүйені іске қосамыз. Бұл үшін Қытайдан тағы арнайы құрылға келеміз. Қосымша цех ашылады. Шикізат тапшылығы жоқ. Кәсіпорын орналасқан Қызылжар ауданының өзінде ақ кірпіш құюға жарайтын батпақты жер жетерлік. Дәл қазір мұнда 25 адам тер төгуде. Қауқары артса, жұмысшылар саны да екі есеге көбейеді. Ал оларға жалақы уақытында беріліп, міндетті әлеуметтік төлем жүргізу оң жолға қойылған ба? Халық қалаулыларын мазалаған осы сұрақ. Аймаққа сенат депутаттары елбасы тапсырмаларының қалай жүзеге асып жатқанын көзбен көруге келген. Прежде всего, общаясь с населением, бәрінен бұрын заң тұрғысындағы мәселелер мен қоғамдағы оң бастамаларды жүзеге асыру үшін айтылатын өтініштер мен ұсыныстарды естіп білгіміз келеді. Көптеген мемлекеттік бағдарламалар жүзеге асырылып, заңдар қабылдануда. Біз олардың қалай іске асып жатқанын қараймыз. Ел экономикасын дамытуда қандай кедергілерден барын білуге тырысамыз. Солтүстік Қазақстанда Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттары 10 күнге тұрақтайды. Риат Шони, Ақбөпе Тәңірберген, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Жыл басынан 70 мыңнан астам әкімшілік заң бұзушылық тіркелген. Әсіресе өңірде жол көлігі ережесін сақтамағандардың қатары азаяр емес. Мәселен, 6 айда ортақ тәртіпті елемеген 43 мың жүргізуші жауапқа тартылды. Бұл жайында теріскейлік полиция қызметкерлерінің жарты жылдық қорытындысында сөз болды. Тәртіп сақшылары жыл басынан өңірімізде жасалған қылмыстардың саны 28%-ға төмендегенін айтады. Былтырғы жарты жылдықта 5 мыңнан астам теріскейлік заң бұзса, осы 6 айда бұл көрсеткіш 1300-ге азайыпты. Бұл әрине өткізген біраз іс-шараның арқасында, сонымен қатар көшеде жасалған қылмыстардың да саны азаюда. Қоғамдық жерлерде жасалған қылмыстардың саны былтырғы жылмен салыстырсақ 6 айдың ішінде 17%-ға төмен. Тағы да айтып кету керек, кәмелетке толмағандар мен жасалған қылмыстардың да саны азайып келатыр былтырғы жылмен салыстырсақ. Сондай ақ жарты жылда 70 мыңнан астам әкімшілік заң бұзушылық анықталыпты. Әсіресе өңірде жол көлік ережесін сақтамағандардың қатары көп. Мәселен, 6 айда ортақ тәртіпке көнбеген 43 мың жүргізуші жауапқа тартылды. Олардың дені мас күйінде көлік айдап, жол үстінде ұялы телефонмен сөйлесіп, қауіпсіздік белбеуін тақпаған екен. На сумму более 257 миллионов тенге. 32 мыңнан астам азаматқа 257 миллион тенге айыппұл салынды. Әзірге оның тек қана 179 миллион тенгесі өндіріліп алынды. Жалпы соңғы 6 айда қылмыстық істердің ашылуы 2,8%-ға жақсарып, 75,5%-ды құрады. Айта кетсек, кісі өлімі, дене жарақатын салу, қарақшылық, бопсалаушылық жағдайлары 100% анықталып, уақытылы шаралар қолданылуда. Бөтеннің мүлкіне қол сұғып ұрлау фактілері де төмендеген көрінеді. Айта кетсек, былтыр 775 пәтер ұрлығы орын алса, биыл 592 үйге ұры түскен. Тоқжан Ақмағанбетова, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Қазақстан Республикасына қызмет етемін. Петропавлдағы 66-37 әскери бөлімінде 200 сарбаз салтанатты түрде ант қабылдады. Еліміздің төрт өңірінен келген жігіттер қаладағы тәртіп пен оқшаулағыш мекемелерінің тыныштығын қамтуға атсалыспақ. Бойын түзеп, еңсесін тіктеген 200 жас сарбаз сайдың тасындай сапқа тізілген. Әр өңірден азаматтық борышымызды абыроймен атқарамыз деген құлшыныспен келген сарбаздар үшін бүгін жауапты сәт туды. Өзге үзеңгілестер сияқты Шымкенттік Нұрболсын Ахмет те отанға, елге, қызметіне адал болуға серт етті.
Қазақстан халқына оның заңды түрде сайланған президентіне ақтық дем қалғанша адал болуға, өзімнің егеменді мемлекетімнің конституциясы мен заңдарын қастелеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Нұрболсын елімнің мызғымас тыныштығын күзету үшін келдім деп жұлқынып тұр. Бозбала мектепті бітіріп 18-ге тола сала әскер қатарына алыну үшін жан салыпты. Армияға азаматтық борышымды өтеу үшін келдім. Өзіме ұнайды, өзіме керек заттарын бәрін үйрендім. Шагат етуді, қала офицерлер, командирлермен сөйлесуді, шагат етуді, атуды. Кеше ғана оқушы, студент болған жастар енді еркелікті тастап отанның нағыз қорғаушысына айналулар керек. Осынау күні сарбаздарда әскери бөлімнің командирі Берік Қожахметов пен облыс әкімінің орынбасары Антон Федяев құттықтады. Благодаря содействию воинов. Біздің шағарымызды тыныштықпен қамтамасыз етуде ұлттық ұланның үлесі зор. Биыл әскери бөлімнің жеке құрамы тасқын судың алдын алуда айтарлықтай көмек көрсетті. Бүгін Қазақстан халқына адал қызмет етеміз деп ант беру үшін сапқа тұрған әр жігіт елінің отбасының мақтанышы. Баласы атқа шапса, анасы үйде отырып тақымын қысады. Бүгінде жауынгерлердің шешелері ұлдарының қасынан табылып қуаныштарына ортақтасты. Әлия Қалифанова Шығыс Қазақстаннан 2 күн жүріп жеткен. Мұндай жұрақта тұңғышы айбол жүргендіктен жол алыстығы кедергі келтірмеген. Ұлымды көріп өте қатты қуанып тұрмын. Бүгінгі ант қабылдау рәсімі өте жақсы сәтті өтсін. Барлық сарбаздарды құттықтаймын. Еліміздің солтүстігінде 365 күн бойы төрт өңірдің жастары әскери борышын атқарады. Олар өз мүмкіншіліктерін бір ай ішінде көрсетіп үлгерген. Қостанай қаласынан, Павлодар қаласынан және оңтүстік Қазақстан облысынан және Шығыс Қазақстан облысынан келінген жас сарбаздар. Бүгінгі күнге дейін жас сарбаздар біріншіден өзінің жеке дайындықтарын бастапқы дайындықтардан өтті және де жауынгерлік дайындықтардың өзіндік дайындықтарына өтті. Салтанатты ант беру шарасынан кейін офицерлер ата-аналармен жиын өткізді. Мұнда олар көңілдегі сұрақтарына жауаптарын алды. Биыл көктемгі шақырылымда еліміздің әскері қатарына 700 солтүстік қазақстандық жігіт алынған. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Өңір тұрғындарына міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі түсіндірілуде. Бүгін 2018 жылдың қаңтарынан бастап жұмысын бастайтын реформа мен Қазақстан халқы ассамблеясының облыстық хатшылығы жұмы жақын танысты. Жиында жаңашылдықтың тиімді тұстары айтылып, дәрігерлер тарапынан көрсетілетін көмек жай сөз болды. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының ұжымына міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы облыстық аурухананың бас дәрігері Юрий Беланог әңгімелеуде. Маман жиналғандарға елімізде шілденің бірінен аталған жүйе қорына жұмыс берушілер жарна аудара бастағанын айтты. Алғашқы айда солтүстік қазақстандықтар ұйымға 8 миллион теңгеден аса қаржы аударыпты. Жаңашылдық аясында ақша жыл соңына дейін жинала береді. Кейін балтыры сыздап бас ауырған отандастарымыздың ем-домына жұмсалмақ. Азамат жүйенің тиімді тұстары мол дейді. Увеличение продолжительности жизни, увеличение рождаемости. Қазір ел дәрігерлер алдында адамның өмір сүру жасын ұлғайту, бала туу көрсеткішін өсіру міндеті тұр. Бұл мақсатқа міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі арқылы жетуге болады. Аталған жаңашылдық әлем елдерінің көбінде бар. Ақша салған реформаны бұрыннан қолданады. Жүйе арқылы тұрғындарға сапалық қызмет көрсететін боламыз. Заң бойынша қорға жұмысшы жалақысының 1% жұмыс берушілер аударулары тиіс. Бұндай жаңашылдықты Барбан күрттер этномәдени орталығының төрағасы Рашид Надиров толық қолдауда. Бүгінде азаматтың қарамағында 20 адам жұмыс істеуде. Олардың барлығы тарапынан шілдеде ұйымға қаржы бөлініпті. Я думаю, что это очень хорошее начало. Мен бұл жүйені толық қолдаймын. Аталған реформа өз жемісін беретініне сенімдімін. Өйткені қазір елімізде көптеген адам ем-дом қабылдай алмай отыр. Олар дәрігерлердің көмегіне мұқтаж. Біздің орталық ұжымы жаңашылдықты толық қолдайды. Айта кетейік, елімізде арнайы 14 санатқа жататындарға мемлекет өз есебінен төлем жасайды. Бұл тізімге зейнеткерлер, мүгедектер, студенттер жатады. Жалпы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі арқылы отандастарымыз 100-ден аса қызмет түрін тегін пайдаланатын болады. Байболат Бектемірұлы, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Талапкерлердің құлағына алтын сырға. 23 шілдеден Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде еліміздің жоғарғы оқу орнына грантқа түсуге құжат тапсыру науқаны басталды.
Кешеден бері 50 терскелік ұл-қыз қабылдау комиссиясына өз өтінішін қалдырыпты. Жерлестеріміздің басым көпшілігі педагогикалық, ауыл шаруашылық және технологиялық мамандықтарға білім алуға ниет танытқан. Кешегі мектеп түлектерінің таңдауын біліп қайтқан әріптесім Байболат Бектемірұлы сабақтасын. Бүгін Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің 6-шы корпусы адамдарға лық толы. Қаумалаған халықтың арасында болашақ студенттердің қатары көп. Олар еліміздегі жоғарғы оқу орындарына грантқа түсу үшін құжаттарын тапсырып жатыр. Тегін білім алуға талаптанғандардың бірі Алтынай Мұқанова. Талапкер Шалақын ауданына қарасты Кеңес орта мектебін қызыл аттестатқа бітіріпті. Маңызды ұлттық бірыңғай тестілеуде 85 ұпай жинаған. Бойжеткен енді анасының жолын қуып, ұстаз болуға ниетті. Мен арманым бала кезден ол дайындық мектепке дейінгі оқыту, балаларды оқыту. Өзіме маған балалармен жұмыс істеген ұнайды. Және де анам да балаларды оқытады, ол да ұстаз. Мен де анамның жолын қуып, ұстаз болғым келеді. Грантқа түсуге ниетім бар, жолым болса екен деп ойлаймын, түсіп кете деген ойдамын. Жалпы елімізде жоғарғы оқу орындарына грантқа түсу үшін құжат тапсыру кезеңі кеше басталды. Науқан шілденің 31-ші жұлдызына дейін жалғасады. Тегін білім алуға кез келген жас қол жеткізе алмайды. Басты себеп, олар жуырда ұйымдастырылған маңызды емтихандарда шекті ұпайды жинауларға жетеді. Яғни, ОБТ-да 50, ал кешенді тестілеуде кем дегенде 35 балл еленсе грантқа үміткер бола алады. Комиссия мүшелерінің сөзінше, қос сынақтан да сүрінбей өтіп, университетте өтініштерін қалдырған ұл-қыздардың қатары артып келеді. 100 адам қазір ақыл бөлімге түсті уже, 50 адам енді ертең кешегіден бастады ғой енді, пока документтерді сол беріп жатыр. Көбінесе мұғалімдік мамандықтарға беріп жатыр, көбінесе техникалық мамандықтарға беріп жатыр. Мал шаруашылық мамандықтарына беріп жатыр. Айта кетейік, талапкерлердің грант еленгендігі жайлы хабар тамыз айының басында белгілі болады. Бұл күндері Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде магистратура мен PhD докторантура мамандықтарына да құжат тапсыру жүріп жатыр. Өтініштер 30 шілдеге дейін қабылданады. Білімдерін толықтырып, ғылыми дәрежелерін арттырамын дегендерге өзіндік қойылар талаптары бар. Олар екі пәннен емтихан тапсырулары тиіс. Емтиханның өзі 10 август тамыздан басталады, 20 тамызға дейін ең бірінші олар шет тілін береді, одан кейін уже арнайы емтиханды береді. Докторантура PhD сол мерзімде солда болады. Бізде магистратурада 24 мамандық бар, 24 мамандығына бәріне грант бөлініп жатыр. PhD докторантура 6 мамандық бар, 6 мамандық бәріне де грант бөлініп жатыр. Бүгінде Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті түлектерді 48 мамандық бойынша қабылдауға дайын. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгін Экспо көрмесінің 45-ші күні. Еуропадақтың энергетикалық күндері өтуде. Осы орайда Экспо алаңындағы конгресс орталықта өтіп жатқан болашақ энергиясы форумының алаңы тұрақты энергетикаға қол жеткізу мәселелерінің шешімін таппақ. Мұнда қуат үнемдеудің басты элементтері құрылыс саласындағы тұрақтылық пен ядролық синтезге байланысты фактілер осы форумдағы Еуропалық энергетика күндері аясында талқыланып жатыр. Ең үздік еуропалық зерттеушілер ақылды қаладағы инфрақұрылымдық жобаларын таныстырды. Сондай-ақ жиын барысында термоядролық энергетика тақырыбы қаузалды. Спикерлер қауіпсіз және экологиялық тұрақты энергия алу мүмкіндіктерін қарастырды және осы бағытта Қазақстан және Еуропадағы әріптестік орнату жайын талқылады. Салам Кәскери патриоттық клубының құрылғанына 30 жылдай уақыт болыпты. Осы аралықта жүздеген балғын әскери өмірмен танысып, ұлы отан соғысы болған жерлерде қазба жұмыстарына қатысты. Жыл сайын олар жауынгерлердің жеке заттары мен қару-жарақтарын тауып, солдаттардың рухына тағзым етеді. Демалыс күндері клуб мүшелері ұшқын лагеріндегі демалушылармен кездесіп, балаларға тарихтан сыр шертті. Бұл дүниелердің барлығы Ұлы Отан соғысының кезеңіне тиесілі. 70 жылдық тарихы бар заттарды клуб мүшелері Великий Новгород қаласы түбінде ұйымдастырылған естеліктерді іздеу вақтасынан тауыпты. Олардың ішіндегі ең ерекшесі мына шыны бөтелке. Халық арасында әскерге жаңадан алынған солдаттың құтысы деп те атап кеткен. Соғыс жылдары алюминий жетіспеген кезеңде жауынгерлерге дәл осындай бөтелке беріліпті.
Организовали здесь это самое. Балаларға салан клубының қызметі жайлы айтып, оларды әскери өмірмен таныстырғымыз келеді. Сондай-ақ майдан шебіне аттанып, жауға қарсы шыққан жауынгерлер рухына тағзым етпекпіз. Бұндай шаралар балғындарды отан алдындағы борыштарын өтеуге шақырып, патриоттық сезімге тәрбиелейді. Саланг әскери патриоттық клубының құрылғанына 30 жылдай уақыт болыпты. Осы уақыт ішінде Александр Азеков екі полкты тәрбиелеп шыққан. Бүгінде клубқа 20-ға жуық жасөспірім мүшелік етуде. Олардың әскери өмірі бүгіннен ақ бастау алған. Курсант деп саналатын балалар күнделікті дайындықтан өтіп, түрлі қазба жұмыстарына аттанады. Лагердегі балғындармен сұхбаттасқан олар кездесу соңында қоян-қолтық ұрыстан шеберлік сабағын да өткізді. Өз басым ер баға болғандықтан әскерге барам. Сондықтан маған Саланг әскери патриоттық клубының жұмысы өте маңызды. Болашақта олардың қатарына қосылып, қазба жұмыстарына барғым келеді. Жалпы өңірімізде бүгінде 10-ға жуық әскери патриоттық клуб жұмыс істеуде. Эльмира Садуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Жетім көрсең жебей жүр. Үстіміздегі жылы өңір бойынша тастанды балалардың саны кеміп, асырауға ниет білдіруші отбасылар көбейген. Қазіргі таңда облыстық сәбилер үйінде 38 бүлдіршін тәрбиеленуде. Мекеме жұмысын әріптесім Саят Ермек байқап келді. Кирюша, смотри, сынок. Смотри, какой у тебя браслет-то красивый. Давай мы с тобой оденемся. Мына сүйкімді сәбидің есімі Кирилл. Күні кеше ғана 8 айға толыпты. Бауыр еті баласынан анасы перзентханада бас тартқан. Қазіргі таңда кішкентай Кирилл үшін ең жақын адам сәбилер үйінің тәрбиешісі. На данный момент он только кушает кашку. Баланың тамақтануы жақсы, даму деңгейі де қалыпты, денсаулығында еш ақау жоқ. Кирилді перзентханадан алып келгеннен бері бағып келемін. Жұмысым өзіме ұнайды. Қазіргі таңда бұл мекемеде түрлі себептермен атағына қарауынсыз қалған 38 бүлдіршін тәрбиеленуде. Балалардың жас ерекшеліктері әр алуан. Дүние есігін ашқан нәрестелерден 4 жасқа толған естиярларға дейін. Бас дәрігер Лилия Федотованың айтуынша, мекеме қабырғасында тәрбиеленіп жатқан бүлдіршіндер үшін қажетті жағдайлардың барлығы жасалған. Сәбилер үйі толыққанды мемлекет қарамағында мекеме қажетті нәрселердің бәрімен жабдықталған. Барлығы 5 топ бар. 38 тәрбиеші, 17 күтуші жұмыс жасайды. Жоғары санатты тәжірибелі дәрігерлер мен педагог мамандар қызмет етеді. Сауна, бассейн секілді сауықтыру орталықтарымыз бар. Қаршадай бүлдіршіндердің сәбилер үйіне түсу себебі де әртүрлі. Бірінен анасы перзентхана қабырғасында бас тартса, бірінің туғандары ішімдікке салынып кеткен. Сәбилердің кейбіреуі тұл жетім, ал кейбірі аталмыш мекемеге ата-ана шарасыздығынан түскен. Денсаулығы сыр берген бүлдіршіндер де жоқ емес. Бізде туғаннан денсаулығы нашар балалар да тәрбиеленеді. Көбінің орталық жүйке жүйесі зақымданған. Мұндай сәбилердің саны қазір 6. Оларға көрсетілетін күтім деңгейі жоғары. Бұл логопед дәрігердің бөлмесі. Мұнда тәжірибелі мамандар бүлдіршіндердің сөйлеудегі ақауларын емдейді. Ақ халатта абзал жандар әр баламен жеке жұмыс жасайды екен. Желтое колечко большое и зеленое самое большое колечко. Снимай. Бір қуаныштысы былтырғы жылмен салыстырғанда тастанды балалардың саны биыл біршама төмендепті. Ал асырап алуға ниет білдірушілердің қатары керісінше артып отыр. Соңғы жарты жылда жеткіншектердің үшеуі жаңа отбасын тапқан. Балаларды асырап алу үрдісі интернет желісі арқылы да жүргізіледі. Бұл асыраушыларды Қазақстанның түкпір-түкпірінен табуға мүмкіндік береді. Қажетті құжаттарды жинап, қойылған талаптардың бәрін орындаған отбасы баланы асырап алу құқығына ие болады. Жыл соңына дейін 6 бүлдіршінге жаңа отбасын табуды көздеп отырмыз. Биыл мекемеде үміт тобы ашылыпты. Мұнда қаржылық жағдайы төмен отбасыларда туған балалар уақытша тәрбиеленеді. Материалдық жағдайын түзеген соң ата-ана бауыр етін алып кетеді. Онымен қоса үстіміздегі жылдың 42-нен бастап сал ауруы және даун синдромымен ауыратын бүлдіршіндерге арналған екі топ ашылмақ. Мұнда ата-анасының тәрбиесіндегі бүлдіршіндерге күні бойы сапалы медициналық және педагогикалық көмек көрсетілетін болады. Әр бала өз үйінде толыққанды отбасында тәрбиеленуге құқылы, бірақ ата-ананың без бүйректігінен қазіргі қоғамда қараусыз қалған балалардың саны аз емес. Өңірімізде қаршасынан тағдыр тауқыметін кешіп жатқан бүлдіршіндер облыстық сәбилер үйінде тәрбиеленеді. Бірақ ашығын айтайық, ата-ананың аялы алақанын тәрбиешінің махаббаты алмастыра алмайды. Саят Ермек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.
Мен және әріптестерім әзірлеген ақпараттар легі бүгінгі осындай. Жағымды жаңалықтарымыз таусылмасын, амандықта жүздесейік. Сейсенбі шілденің 25-ін арналған ауа райы мәліметі. Түнде ауа температурасы плюс 17, плюс 19, күндіз плюс 21, плюс 23 градус болады. Күн құбылмалы. Батыстан соққан желдің екпіні секундына 2 метрге дейін жетеді.